Oh. Çay da kaynadı. Кезінде ата-бабаларымыз осындай табиғатта отырып, көшіріп жүріп, тамақтанды ғой, қандай рахат. Біз қазір үйге қамалып басын ұстайын. Не тағаны көрмейсің, не табиғатты көрмейсің. Негіз бізді да ол. Қалада жұмыс жұмыс деп таңнан кешке шейін қолымыз тимей жүгіреміз ғой. Бірақ осындай табиғатқа шығып, табиғатпен сөйлесіп, сырласып, ойыңды сергітіп, көңіліңді емдеп, демалып қайтқанға не жетсін, шіркін айтсаңшы.